Қазақстандықтар Оңтүстік Кореяда 3 жыл заңды түрде жұмыс істесе болады. Еңбек министрлігі қазір арнайы орталық құрып жобаны қолға алып жатыр екен. Қазақстан азаматтарын Қонаев көпбейінді колледжінде оқыту көзделіп отыр екен. Яғни Оңтүстік Кореяға бармас бұрын олар оқытылады. Қонаевтағы колледжде білім алушылар тұратын 500 орындық жатақханада қарастырылған. Талаптың бірі медицина тексеруінен өту. Ол мемлекеттік мекемеде Қонаев қаласындағы ауруханада жүргізіледі. Ағымдағы айдан бастап сапарға дейінгі орталығын құру жұмыстары басталды. Орталықтың негізгі міндеті Оңтүстік Кореяда жұмысқа орналасқысы келетін үміткерлердің тілдік курстарды оқыту, Корея тілін білуге тестілеу, біліктілігін арттыру. Аталған бұл жобаны іске асыру біздің азаматтарымызға Оңтүстік Корея аумағында олардың әлеуметтік және еңбек құқықтарын қорғау кепілдігімен 3 жылға дейін заңды түрде жұмыс істеуге мүмкіндік береді.